қайырлы да, несібелі болсын ағайын. Астарыңыз, ассалаумағалейкум арқа жұрты, сіздермен бірге сәтті күн болсын. Таңғы таңды бағдарламасы экраннан алыстамаңыздар деп, екеміз дана ұстырып алайық. Мен күн асыл екен ғой. Бәсе, мені қайда деп қойым, жарайды, Еркеш. Енді таңғы асты қатты ойлап отқан сияқтысың ғой, жалпы оразан қалай өтіп жатыр, қарды қашып отыр ма? Орынша енді, өзің естіп отқан боларсың, қырылмен шаралмасың. Енді шүкір әйтеуір әлі берілмейтін сияқтымыз, аш жүрсекте дым жемей, бос жүрсекте рухани азыққа тойып жүрміз. Бір ай шыдап берсек, бір жылға татитындай сауаппен пайдаламыз ғой. Бірақ шыдайтын дештеген шық бұл арасын. Өйткені уақыт өткенде өзгерді ғой өзің білесің. Содан бері қазір енді ауыз ашатын уақыты да ерте, қатты бір қиналатын түкс жоқ. Қатты бүйтіп жүрген сен жоқсың ба? Жақсы, тамаша. Енді айтпақша. Сосын мысалы енді жаңағы ауыз бекітіп жүрген адамдар шаршайды, энергия жетіспейді, күш-қуат жетіспейді, тамақ жемегеннен кейін өзің таңғы жаттығуды да мүмкін жасамай қоя салайық деп ойлауы мүмкін. Соған жалпы өзіңіз не дейсіз? Енді ешкімді қинау жоғынан, десе де таңғы жаттығу онсыз да ашқарынға жасалады ғой. Бір-екі жаттығу қиындық туғызбайды деп ойлаймын. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Онда кезек жаттығуда Ақсәуле ұстаз пәтуасын берді. Жасай беріңіздер жаттығуын. Қайырлы күн, құрметті қарағандылықтар. Бүгін кезекті жаттығуымызды бастаймыз. Яғни таңертең ерте тұрып, таңғы жаттығуымызды жасап, жұмысымызға кірсеміз. Ең бірінші жаңағы жасайтын бүгінгі жаттығуымыз, яғни мынадай қарап алыңыздар, көріп алыңыздар. Яғни осы қалыптан түзу тұрамыз, максимал түрде қолды алдыға қарай созамызда, орнымызға, позициямызға қайтып келеміз. Яғни алдыға қарай бүгілеміз, аяқ түзу, қол максимал түрде созылады, қайтадан орнымызға қайтып келеміз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Қайтадан орнымызға қайтып келеміз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Қайтадан тағы да. Дем шығарамыз. Жақсы. Осы қалыпта, яғни бізде белдің бұлшық еттері жұмыс жасайды. Және де белдің мышцаларының, яғни бұлшық еттерінің созылуына өте жақсы көмектеседі. Бұны да, яғни 15 рет жасаймыз, 15 рет жасалған жеткілікті. Жақсы, келесі жаттығымыз. Келесі жаттығымыз қарапайым отырып тұру, яғни приседание. Оны қалай жасаймыз? Аяқты иықтың көлемінен сәл алшақ қоямыз. Аяқты, яғни диагональ позициясына қоямыз, яғни біз өміз, яғни диагональ позициясына. Дізені аяқтың, яғни бағытымен бүгеміз, жамбасты неғұрлым артқа қарай жіберуге тұрсамыз. Арқа түзу, кеуде алдыға шығып тұрады. Яғни қолды алдыға қоямыз. Осы қалыптан, яғни отырамыз 90 градусқа дейін, и және де тұрамыз. Дем алу. Дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Яғни бұл жаттығу аяқтың барлық бұлшық еттерін іске қосады. Алдыңғы, яғни бұлшық еттерді, аяқтың артқы бөліктерін және де жамбас мышцаларын, жамбас бұлшық еттерін іске қосады. Яғни темпті сәл көбейтуімізге болады. Дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Яғни 15 рет жасасақ бізге жеткілікті. Енді бұл жаттығуды кішкене қиындатайық. Келесі бірінші отырып тұрғаннан кейін дізені көтеруге тырысамыз. Яғни дем аламыз, дем шығарамыз, аяқты көтереміз. Яғни дізені неғұрлым жоғары көтеруге тырысамыз. Солай да сол жаққа келесі, кеттік. Дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Жақсы, осылай жұмыс жасаймыз. Бұл аяқтың бұлшық еттерін одан көбірек іске қосуға көмектеседі, яғни жамбастың бұлшық еттері созылады, қан айналымына көмектеседі. Яғни сіздің жалпы жақсы оянып, күні бойы өте жақсы көңіл күйде жүргеніңізді қамтамасыз етеді. Шынығып жүріңіздер, және де спортпен айналысыңыздар, денсаулықтарыңыз мықты болсын, сәтті күн болсын. Ақсәуле, енді мысалы оразадан кейін, ораза деп енді қазір бәріміз ораза ұстап жүрміз дегендей қабыл болсын. Сол біткеннен кейін мысалы оразадан кейінгі 6 күнде қайтадан ауыз бекітуге болады ғой. Соны жыл сайын бекітесің ба, жоқ па?
Бекте міне. Өз жалпы ол қандай ораза екен білесің, не? Негізі шыны керек, қатты біреу қалмайтын. Мәйтеуір 6 күн бекту керек деп бір жерден естідім. Үйдегілерден соң ойладым, бекту керек болса, онда бекту керек шығар деп бектім. Иә, оны білмейтін, ол туралы сен жақсы білесің. Иә, оның алдында бірақ ораза біткеннен кейін жаңа айт күні болмайды. Содан кейін 6 күн ұстай бересің деген сияқты. Енді ол да бір оразаның бір түрі. Былайша айтқанда, оразаның басқа да түрлері көп. Мысалы, парыз ораза деген өзіміздің ұстап жүрген ораза, уәжіп ораза, нәпіл ораза, әр айда 3 күн ораза ұстау деген сияқты. Одан әр кете береді, қазір әріптесіміз түсіндірер. Бірақ енді парыз оразаның өзі, мысалы, екіге бөлініп айтылады. Мысалы, ол белгіленген немесе белгіленбеген деген сияқты. Мысалы, арнайы 30 күн ұстайтын оразамыз сол жеке, ал 30 күн біткеннен кейін оның қалып қойған күндері, қаза күндері, қарыз күндері, соларды өтеу жеке айтылады екен. Барлығы бөлінеді. Жалпы оразаның түрлері көп дейсің ғой. Иә, оразаның түрлері бар. Мысалы, енді жай күнде де ұстайтын ораза бар. Дүйсенбі-бейсенбі күндері, шатаспасам тамаша. Жарайды, енді жалпы онда олай болса кезекті осы оразаның түрлері туралы айтатын сюжетке берейік, құрметті көрермен. Сізге де, бізге де, ағзамызға да, рухани, мынау немізге де, не деуші жан дүниемізге де азық болар жақсы бір сюжет, тамашалап алайық. Қасиетті Рамазан айында орындалатын ең басты діни амал ауыз бекіту ораза болып саналады. Рамазандағы ауыз бекіту ислам дінінің 5 парызының бірі болып табылып, бүкіл әлем мұсылмандарымен жыл сайын орындалып отырады. Бұл парыздың маңыздылығы соншалық, кейде ауыз бекіту амалын Рамазан деп атауға дейін барады. Бірақ Рамазан аяты болса, ауыз бекіту парызы қазақша ораза деп аталады. Оразаны алғаш ұстаған жандар оны тек Рамазан айында ғана ұстау керек деп ойлауы мүмкін. Десе де оразаның бірнеше түрі бар. 4 мазхаб ғалымдары ораза түрлеріне қатысты түрлі пікір айтқаны. Мәселен, Шафиғи, Малики және Ханбали мазхабының ғалымдары ораза 4 түрге бөлінетіні жайында айтса, Ханафи мазхабының ғалымдары оразаның түрін белгілі бір санмен шектемеген. Ал біздің көрермендер бұл тақырыпты жеңіл ұғыну мақсатында тек оразаның негізгі түрлерімен таныстыруды жөн көрдік. Ол парыз, уәжіп, сүннет, мәндүб және мәкрух оразалары. Парыз ораза 2 түрге бөлінеді. Ол уақыты нақты белгіленген және уақыты нақты белгіленбеген ораза. Уақыты нақты белгіленген оразаға, мәселен, Рамазан айының оразасы ұсталуы белгілі бір уақытта ниет етілген нәзір ораза жатады. Уәжіп оразада 2-ге бөлінеді. Белгілі бір уақытта тұтамын деп ұстаған ораза тағайындалған уәжіп оразасы болып саналады. Ал нақты уақыт белгілемей кез келген бір күні немесе айда тұтамын деген ниетте ұстаған ораза тағайындалмаған уәжіп ораза болып саналады. Нәпіл ораза бұл сүннет, мұстахаб, мәндіп болып 3-ке бөлінеді. Нәпіл оразаны күнара ұстайды. Бұл ең жақсы ораза. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям былай дейді: ең сауапты ораза Дәуіттің ұстаған оразасы. Дәуіт бір күн ораза ұстап, бір күн ұстамайтын. Абдулла ибн Омар, мен одан да көп ұстай аламын деген кезде Алла елшісі бұдан жақсысы жоқ деп жауап қайтарды. Әр айдың 13-ші, 14-ші, 15-ші күні ораза ұстау мұстахаб. Әбу Зәрдің риуаяты бойынша Алла елшісі былай дейді: әр айда 3 күн ораза ұстағың келсе, айдың 10-ші, 14-ші, 15-ші күндері ораза ұста. Және әр аптаның белгілі бір күндері ораза ұстауға болады. Усама ибн Зәйдтің риуаят етуі бойынша пайғамбарымыз дүйсенбі және бейсенбі күндері ораза ұстайтын. Одан неге бұл күндер ұстайсыз деп сұрағанда, адамдардың істері Аллаһқа дүйсенбі мен бейсенбі күндері тапсырылады деді. Басқа бір риуаятта: менің істерімнің ұлы Раббыма ораза ұстаған кезімде ұсынылуын қалаймын деген қосымша сөзі бар. Одан бөлек Шәуәл айында 6 күн ораза ұстайды. Бұл оразаны сол айдың ішінде кез келген күні үзбей бірінен кейін бірін немесе үзіп-үзіп ұстауға болады. Бірақ айттың артынша кезекпен дереу бәрін ұстаған абзал. Қаза, атау, тағы басқа оразаны осы күндері ұстаса дәл сол сауапты ала алады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям былай дейді: кімде кім Рамазанды оразамен өткізіп, бұдан кейінгі Шәуәл айында 6 күн ораза ұстаса, жыл бойы ораза ұстағанмен бірдей. Одан бөлек мұсылмандар Арафа күндері, Шағбан айында және мәкрух оразалар ұстайды. Ең бастысы дұрыс ниетте болу және денсаулығыңызға кесірін тигізбесе болғаны. Ұстаған әр оразаларыңызды Алла тағала қабыл етсін. Жалпы үйленуге қатысты өзіміз көп ойланамыз ғой. Қалай болады екен, не істейді екенбіз деген сияқты. Соның ішінде бір ережелері жайлы не білесің мысалы? Неке қию бар? Жалпы мен негізі бар ғой, өтірік айтпай ақ қояйыншы, ананы білемін, мынаны білемін деп дәстүрден кішкене
білер мазмас. Топ етіп бөтеге тісеге қойсын ғой. Иә, топ. Енді бет ашары бар, сырға салу бар, бірінші сырға салу, ұзату бар, сосын бет ашары бар, тойы бар. Бірақ ең бірінші әрине діни неке қияды. Иә, Алланың алдында ақ некелерін қияды. Сол кезде бұрын, білмеймін, бұрында естімеппін ондай деген. Қазір кәдімгідей танымал болып жүр, махр сұрау деген. Махр сұрау мәселесі әжепті бір, не кәдімгідей қыздар арасында да бір-бірімізге сұрақ қойып жүр, әй, махрыға не сұрайын деп атысындар деп, иә, енді бойлақ қызар өзі. Өй, камбур емес. Ланд Крузер сұрамайсыңдар ма дейсі, жарсын сен, иә? Ойнайды. Мен осындай ақ көрсін. Мен осындай деп ойлайды ғой. Десең ғой, айтамын. Үй сұрамайсыңдар? Жоқ, сондай махр сұрау мәселесі айтылады енді. Сендер жігіттер арасында ойланбайсыңдар ма, мә, ертең ана махрыға мынандай сұраса қалай береді екен деп. Біз жарайды, бізді қоя берші, біз сұрай береміз. Мен де ойланып жоғынан, сол кезде не айтады, алып бере береміз, олай кер. Өйткені ол міндет қой. Кейін үйленгеннен кейін ананы алып берін алып бер десе ойланыға болады. Ол жаңа неке қию кезіндегі махрға ондай мүмкіндігін жоқ. Міндетті жоқ. Сондықтан мүмкіндіктерінді пайдаланып болыңдар. Жалғыз беріледі. Не алғыларың келеді, соны ертерек айтып ойланып қойғанда дұрыс шығар негізі. Жоқ, мен не айтсам да алып беретін жолдасқа білем. Ойындама, бір махрға айтып қойса. Қиналып қалмасын. Жоқ, қиналмайды ол, жақсы. Баршылық деп па? Жоқ, енді бірақ негізі болашақ жарының жағдайын ойлап айтқан әйел қайырлырақ болады дейді енді. Ой, екеміз тағы да кетіп жатыр деп па? Иә, жоқ, жалпы осы қазір біз махр мәселесінде ойыншыққа айналдырып алдық. Шыны керек, иә? Кейбір жігіттер қалыңдығына жүрегімді арнадым деген сияқты сөздер айтады, немесе арзымас алқа, жүзік сияқты нәрселермен алдай салады. Бұл да не дегеннің, ой, бұл да некенің бұзылуына әкеліп соқтырады, сондықтан оған ең құрайлы қарауға болмайды. Дұрыс. Иә, шын мәнінде махр қыздың құрметін жоғарылатып, құнын көтереді екен. Ер азамат қалыңдығына не ғұрлым қымбат сый жасаса, некеге сол ғұрлым жауаптырақ болады екен. Енді исламда елді қатты құрметтеген қазіреті Омар халифаның тұсында өмір сүрген сахаба Абдуррахман ибн Ауф екінші әлде үшінші әйеліне үйленер кезде қалыңдығына бір зембіл алтын апара жатады. Оны көрген Омар халифа, бұл не деген сұмдық? Енді кем бағалдар сонда кедей адамдар үйлене алмайтын болды ғой деп мешітке барып, әйелдер қалың малды көбейтпеңдер деп бұйрық береді екен. Сонда бір әйел тұрып, әйелдеріне сұрағанын беріңдер, Құранда айтылған деп жаңағы уәж айтады екен. Сонда халифа, мен қателестім, бір зембіл алтынды сұраған беріңдер деген сияқты айтқан екен. Яғни әйелдің қадірі болу үшін оның құны да дұрыс болу керек. Енді ол әйелді сату емес, саудалау емес. Ол менің ойымша ер адамның әйелге деген мұқтаждығын көрсету, оның шын сүйетінін көрсету деген сияқты. Тамаша, жалпы жақсы айтылған деп па? Иә, арзан нәрсенің құны болмайды. Бір рет қолындағы барын шашып үйленген адам әйелін талақ етіп үйленерде дәл солай шашылатынын ойлануы керек. Нағыз мұсылман адам отбасын ойрандауы емес, ең алдымен шаңырағының биік болуына ойлайды. Сондықтан махр дейміз, қызға берілетін сыйақы дейміз, қазіргі ұғымға салсақ қалың мал мәселесін ұмытпауымыз керек. Әрине, екі жақтың ата-аналары ерлі-зайыптылардан өзара келісімге келсе, оның жөні бөлек дейді. Мынау махр туралы жалпы махр сұрау дұрыс па, дұрыс емес па? Көп адам енді ішкі жақтарын түсіне бермейді ғой. Иә, мысалы сен қалай ойлайсың, махр сұрау қаншалықты дұрыс? Ток шоуға айналдырып жүрген ба? Жоқ, енді біз біліп тұрмыз ғой. Махр сұрау дұрыс па, дұрыс емес па деген сұрақтың көзімен дұрыс емес деп ойлаймын негізі, бірақ бұл біз үшін ғана ғой. Бірақ қарапайым тұрғындар, басқа адамдар білмеуі мүмкін, діннен хабар болмауы мүмкін, енді ғана діммен танысып жатқан болуы мүмкін. Сондай адамдарға бұл сұрақты қоюға болады деп ойлаймын жалпы. Жақсы, жарайды, тамаша. Олай болса, құрметті көрермендер, дәл осы махр мәселесін әрі қарай созбай ақ қояйық. Дәл осы туралы бізде жақсы сюжет бар екен. Махр ал. Айта берсең ба? Иә, көріп алайық. Махр дегенде, махр сұраған дұрыс, бірақ енді өзінің шамасы шарқы несі бар деп ойлаймын. Өзіндік белгілі бір нүктесі бар деп ойлаймын оның да. Махр сұрау дұрыс шығар, бірақ қымбат махр дұрыс емес. Өйткені адам бірінші махрдың мағынасын түсіну керек сияқты ше. Ол қазақта негізі қалың мал махрдың орнын басады деп береді ғой. Қазақта қалың мал содан шыққан деп айтады негізі. Кейбір андай әзілдер бар ғой, дәрет алу білмейтін қыз қалай махр сұрайды деген сияқты. Жоқ, дұрыс емес деп санаймын.
неге ну өз пікірім сондай, өйткені біз былай қарағанда Қазақстан зайырлы мемлекет қой, және дінге, және неке, және отбасы ол өте маңызды шаруа, иә? Маңызды нәрсе, сондықтан былай қарағанда дін және ана отбасыға қатысты деп ойламаймын деп осылайша. Сондықтан, но бірақ бұл бәрібір де әр азаматтың өз несі. Мен ешкімге өзімді пікірімді нетпеймін, иә, мойындамаймын, мойындатпаймын да. Но бірақ өз жеке ойым сондай. Қымбат мысалы, қымбат мақыр сұрап жатады. Осы қаншалықты дұрыс? Білмеймін, мне кажется, ол адамның сана-сезіміне байланысты сияқты. Ну, не знаю, тоже сонымен келісем. Я думаю, әр адамның өзінің жағдайына байланысты. Ну вот. А сіз мақырға не сұрайтын едіңіз? Негізі ол туралы ойламағанмын. Ну, наверное, бір үй, квартира, может, машина. Мақырға не сұрайтын едіңіз? Ай, ол жағын білмеймін. Қымбат мақыр сұрайтын қыздарға не айтасыз? Ештеңе айта алмаймын, әркім өз ойы бар ғой. Ақсәуір, енді әр бағдарлама сайын, әрқайсымыз өзімізге сай келетін тақырыптарды сәйкестендіріп бір-бірімізге айтамыз. Ақсәуір, сен театрға барасың ба? Ақсәуір, сен соңғы рет қандай кітап оқыдың деген сияқты. Енді жылқыға байланысты тақырып болып тұрмыз де қазір. Енді жылқыға байланысты болса, енді сен менен сұрап жүрші едің. Енді керісінше болсын бүгін. Енді жылқыны тек қана ер адамдар міну керек емес қой. Жалпы өзің қаншалықты жиі отырасың атқа? Ешқашан отырмағам. Ешқашан. Осымен біздің бағдарлама аяқталды деп. Ақсәуір мүлдем отырмапты, біз енді ол туралы әңгімелесеміз. Мен жылқыдан қатты қорқам. Мен жылқы былай тұрсын, неге ірі қараға жақындамайтын адаммын. Неге? Анда қорқам, өйткені. Бала кезінде бір басып кеткені бар. Қазіргі қыздар сиыр сауы білмейді. Сендер де айтып жүрген ғой. Жоқ, сиыр сауын сауымыз ғой, бірақ былай андай үйдегі адамдар бір үйдегі малдар еркелетіп ойнайды ғой қорада, мысалы шығарып күтіп, менде ондай жоқ деп айтқым келген. Оған мысалы сиыр сауы керек болса, шайқан тазалау керек болса, онда жүресің, иә, ол істелу керек зат. Қалғанына жоқ. Рахмет, мен еркелетпей ақ қойын. Дәп сол жылқы менің еркелетуіме мұқтаж емес сияқты деген сияқты. Сонда жылқыңызға былай қызық қойсың ба? Ай, жоқ. Қорқам, өйткені. Айтып тұрмын ғой, бала кезінде мені таптап кете жаздаған, содан кейін қорқам. Таптап кете жаздаған? Иә, бір болушы еді ғой, жылқылар қызылға жүгіреді деген әңгіме. Соған мен сенбей үстіме қызыл матаны орап шыққам. Содан біздің атамыздың кәдімгідей бір үйір жылқысы болған. Болған дегенде бар енді. Содан жаңағын жібергенде ішіндегі бір айғыр қуды, сонымен мен әйтеуір бір сағатының ішіне кіріп, сөйтіп аман қалған. Сіздер шайнап тастап жазап, содан кейін айттым, жоқ, рахмет дедім. Бірақ жылқының етін жақсы көремін, деймін. Жақсы, енді негізі енді жылқының еті болсын, басқасы болсын. Қазақ халқы жалпы жылқыны киелі жануар деп есептейді ғой, енді жылқы. Жаңа айтқандай, кисе киім, мінсең көлік, жесең тамақ, ішсең сусын болатын киелі түліктің бірі. Енді жылқыны жасы мен денсаулық жағдайына қарай атбегілер тісіне қарап ажыратады. Ата бабаларымыздан қалған жақсы аттың тісін қарамас болар деген нақыл соған байланысты туындаған болар. Мысалы, сыйға берген жылқының тісін қарамайды деген де бар деген сияқты. Қазақ халқы жылқыны ең алдымен ел қорғаған ердің жан серігі деп дәріптеген екен. Иә, біздің аңыз ертегілерімізде, батырлық жырларымызда есі қысылғанда ақылды күшті тұлпарлар көмекке бірінші болып келетін туралы көп айтылады. Мысалы, Қобыландының тайбурылы, иә, Алпамыстың байшұбары, ертөстіктің шалқұйрығы, Қамбардың қарағасқасы иелерімен бірге жыр аңызға айналып, ел құрметіне бөленген. Иә, басқа жануарларға қарағанда жылқы айналасын түрлі түсті реңкте көреді екен, енді бірақ қызыл мен көк түсті ажыратамайды. Сен қайдан ғана қызылды айтып отқаныңды ұқпадың, Ақсәуір? Өтірікті ұрбады екен деп. Тағы бір қызығы, жылқының көру аумағы 360 градус, яғни жылқы бір бағытқа қарап тұрғанда тек алдың ғана емес, арт жағында толып көре алады екен. Сондай ақ жылқының көзі түн ішінде де өте жақсы көреді. Қазақ халқында жылқының қатысуымен болатын түрлі жарыстар мен ойындар бар, тең келуі бар, көкпары бар деген сияқты. Соның барлығын ұрпақымыз, ұрпақ дегенде бізде жалпы бір қатты бір ойнап жатқанымыз жоқ. Соның барлығын қастерлегеніміз дұрыс. Енді көкпар, аударыспақ, ат үстіндегі тартыс, жамбату деген сияқты ойындар қазір жалпы ұлттық спорттың шеңберінде даму үстінде, бірақ одан әрі дамыту керек деген ойдан. Жаңағы қызыл мен көк түсті ажыратамайды деген, неге онда менің атымнан жүгірді деген бір сұрақ туындайды? Сондай бір... Бірмей, ол қызылдан тұрған жоқ қой.
Менен болуп тур ғой сонда. Жоқ, астыңдағы атыңнан болып тұр ғой, айғыр болса. Жарайды. Осы кел жануар жылқы туралы бір тамаша сюжет тамаша. Пайымды да пайдалы сюжет тамаша. Қазақ халқының ерекше қадір тұтатын жануарының бірі де бірегейі жылқы. Оны ең алғаш қолға үйреткенде қазақ халқымыздың қазақы болмысын айқындайтын құндылық және ежелгі көшпелі халық болғанымызды білдіретін басты нышан қазақ жылқысы. Жеті қазынамыздың біріне баланған жануардың жұрт біле бермейтін қасиеттеріне үңілгенді жөн көрдік. Жылқының басты қасиеті сол, туған жерімен жүрген жерін ешқашан ұмытпайды. Көзі күндіз, түні бірдей көретіндіктен түнде айналасын жұлдызға қарап барлап жүреді. Әрі айналасын түгелдей бақылай алады. Аңқасы кеуіп, шөлдеп тұрса да лай су ішпейді. Тіпті ағын судың өзін кешіп жүріп, тұмсығын суға батырып барып, тұнық жерінен таңдап ішеді. Сондықтан да болар, оның еті ерекше дәмді болады. Ғалымдар жылқының етінің 17 түрлі ауруға ем болатын дәлелдеген. Бие сүтінің пайдасы ана сүтіне жуықтау. Осындайда бабаларымыздың сәбилерді құмыс сүтімен өсірген көрегендігіне таңғаласың. Қазақ халқы балаларын 5 жастан бастап атқа мінуді үйрете бастағаны белгілі. Сол сәттен бастап ат үстіндегі бала ерекше шабыттанып ержете бастайды. Ата бабаларымыз турашыл, жүректі, еркін, шалт қимылдайтын адамды жылқы мінезді деп атаған. Бабаларымыз жігітте де жігіт бар, азаматы бір бөлек, жылқыда да жылқы бар, қазанаты бір бөлек деп бекер айтпаған. Жылқының еркегі айғыр өз үйірін бастап оны қорғай алуы шарт. Себебі егесінің аманатын арқалаған жануар үйір үшін басын бәйгеге тігеді. Кереметі сол, айғыр құлынның туылған сәттегі кісінеген үнін ешқашан ұмытпайды. Сәйкесінше осындай қасиет құлынына да дарыйды. Осы жерде жылқы жасына ден қойған жөн секілді. Атап айтар болсақ, жылқының жас төлін құлын, құлынның 6 айдан асқан шағын жабағы, ал 1 жастан асқан тай, 2 жастан асқан құнан, 3 жастағысын дөнен, 4 жастан асқан бесті дейді. Ал ұрғашылары тайға дейін бірге аталады да, одан кейін өзгеше айтыла бастайды. Мәселен, 2 жасарды құнажын, 3 жасарын дөнежін, 3-тен асқанды дөнежін байтал, 4-тен асқанды бесті бие, 7-8-ге келген қасабалды бие, 11-14 жастағысын кәрімтас бие, 20-дан асқанды жасаған бие деп атайды. Жалпы жылқы жануары 25-30 жыл өмір сүреді. Енді ақтөре, біз жұмысқа келген кезде таксиге бар, басқасы бар, өзіміз көлікпен келгенде, автобуспен келгенде де адресті қараймыз ғой, мекен жайды қараған кезде. Өзіміздің Нұрсұлтан Назарбаева көшесін ғана қараймыз, бірақ айналасындағы көшелер жайлы көп біле бермейміз. Сен өзің қай көшені жалпы атап өтер едің? Менің жаныма ыстық, жақсы көретін көшелерімнің бірі Лабады. Мен бұны қазір осы туралы сюжет болатындықтан айтып тұрған. Лабады. Лабады. Мен не деп айттым деп ойладым. Лабады деп айттым. Сюжет болатындықтан емес, шынымен мен үшін ыстық көше болғандықтан айтып отырмын. Мен осы жерде Лабады көшесінде тұрғанмын. Сондай бір керемет, ең қызықты кезім бір өткен кез болатын. Жалпы Лабады көшесі андай бар ғой, қалай айтсам екен. Мынау 20-шы ғасырдан 19-шы ғасырға әйтеуір жүретін сияқты Лабады көшесіне кіріп кетсек. Біздің қараған біраз көшесі сондай сияқты ғой. Ескі. 90-шы жылдарға барып келесің ғой кәдімгі. Иә, шынымен. Жалпы осы Лабады көшесі қаланың оңтүстік шығыс бөлігінде Қарағанды қаласының Қазбек би ауданының атындағы ауданда орналасқан. Иә, Лабады көшесі 60-шы жылдарға дейін Қарағандыда Дворцовый проезд деп аталды. Иә, Игорь Лабады жалпы шахтер, еңбек қызметін 53-ші жылы Қарағанды көмір өндірістік бірлестігінің нөмір 20-ші шахтасында бастады. Осы кісінің атына берілген аталған. Сен білесің бе бірдеңе бұл Лабады көшесі туралы? Мен ештеңе білмеймін. Сен бұл бала Теміртаулық қой, құрметті көріп отырсың. Назарбаев ғана білемін деп өзімді айтып отырмын ғой жаңағы. Келемін, бірден осы көшеге кіріп кетеміз, жұмыс істеп тұрамыз да таңертең ешқайда бұрылмайды, тіке үйге кетеміз ауыз ашарға деп. Бірақ жарайды, айтпай ақ қояйын. Құрметті көрермен, олай болса дәл осы Лабады көшесі туралы жақсы бір сюжет көріп алайық. Yeah.
Игорь Иванұлы Лобода, өз заманының батыры. Игорь өзінің еңбек жолын ең алғаш 1953 жылы Қарағанды көмір өндірістік бірлестігінің нөмірі 20-шы шахтасында бастады. Алайда дәл осы жер астындағы жұмысы өз үшін ең қауіпті әрі өшпес батылдыққа толы ақыры болады деп ойлады ма? 1965 жылы 6 наурыз күні шахтада жарылыс болып, метан бөлінеді. Қаншама жұмыскер жер астында өлім аузында қалғанын естіген Игорь құтқаруға тырысады. Өзінің бұл тартпас мінезінің арқасында 15-ке жуық кеншіні құтқарған. Десе де, шығар есікке жақындаған тұста жер қойнауында тағы екі қызметкердің бар екенін естейді. Жұмысына деген адалдығы оларды жалғыз қалдырып кетуге жол бермеді. Десе де, өзінің сол жерде өшпес жұлдыз болып өшетінін білді мекен. Осылайша 1965 жылға дейін Дворцовый проезд аталған көше Игорь Лободаның есіміне беріледі. Жалпы көшенің көлемі айтарлықтай көп емес, десе де оның маңыздылығы бұдан артпаса кем түспеді. Батыр есіміне берілген көше Бұқар Жырау даңғылынан бастау алып, Гоголя көшесімен аяқталады. Оңтүстіктен солтүстікке дейінгі ұзындығы 0,714 километр болса, батыстан шығысқа дейінгі көлемі 1,453 километрді құрайды. Көше бойында көптеген ескі әрі тарихи ғимараттар орналасқан. Солардың бірі Буратино атындағы Қуыршақ театры. Ол 1938 жылы ашылып, 20 жыл өткен соң сол кездегі Дворцовый проезд қазіргі Лобода көшесіне көшіп келеді. 1977 жылы оларға ұлттық театр атағын берген. Кейін олар Қарағанды академиялық музыкалық театрының қарамағына өтеді. Ең қызығы, Музком театрында дәл осы Лобода көшесіне жататын еді. Алайда жөндеу жұмыстары жүргізіліп, театрды Бұқар Жырау даңғылында қалдыруды жөн көрген. Дәл осы Бұқар Жырау даңғылынан бастау алған Лобода көшесінен төмен түссеңіз, Қарағанды облысы ауыл шаруашылығы басқармасы орналасқан. 1995 жылы ашылған бұл мекемеде қазіргі таңда 40-ға жуық қызметкер жұмыс істейді. Дәл осы көшеде 63-ші мектеп және Жеңіс саябағы орналасқан. Кішкентай болса да сондай ыстық әрі әдемі көше. Құрметті көрермен, сәтті күн болсын бағдарламасы бүгінге осымен тәмам. Бізге берілген уақыт аяқталды. Енді жарты сағаттық аздық етуі мүмкін, бірақ білмеймін, сіздердің жоспарларыңыздың орындауына біз кедергі туғызып қолымыз мүмкін. Сондықтан күндеріңізді одан әрі сапалы да саналы түрде жалғастыра беріңіздер. Біз осымен сіздермен қоштасамыз. Қош бол, енді эфир солай деймін ба? Жарайды, құрметті көрермен, сау болыңыздар.